Айыртау ауданындағы Шалқар ауылы жыл өткен сайын елді мекен дамып келеді. Туристердің қарасы көбейіп, жаңа демалыс орындары ашылуда. Былтыр ауылға асфальт төселіп, көшелер жарықтандырылыпты. Алыстағы ағайынның енді бір арманы бар. Шалқарға таза ауыз су тартылса дейді. Бұл мәселені облыс әкімінің жеке қабылдауында Ермек Жарахметов баян етті. Тіршілік нәрін ауыл тұрғындары көрші ауылдардан тасуға мәжбүр. Білуімізше, бұл шаруа бойынша жобалық сметалық құжат дайын. Сұрайын дегенім, ауылға тіршілік көзі келетін желі қашан тартылмақ? Бұл жоба ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қаржыландырылды. Министрлік аталған мақсатқа биыл 598,7 миллион теңге бағыттап отыр. Жобаны осы жылы толығымен жүзеге асыру жоспарлануда. Тиісті конкурс ұйымдастыру үшін өтініш тасталды. Ең бастысы қаржыландыру бар. Сол себепті істі көпке созбай бастау қажет деді Айдарбек Сапаров. Келісім шарт жасалғаннан кейін қажетті материалдарды бірден сатып алу керек. Қар ерісімен іске кірісу қажет. Жұмысты бақылауда ұстаңыздар. Бұл шаруаны соңына дейін жеткізу қажет. Бұдан кейін облыс әкімінің көмегіне Қызылжар ауданындағы Рассвет ауылының тұрғыны жүгінді. Виктория Гвоздева елді мекеннің кіреберісіндегі жолдың жағдайын айтты. Нәзік жандының бұйымтайына бейінді басқарма басшысы Мақсат Баяхмет жауап берді. Рассвет ауылына кіреберіс жол салу жөніндегі жобалық сметалық құжат дайын. Жақында жаңа шарттармен байқау өткізіледі. Істі толығымен күз айында аяқтауды жоспарлап отырмыз. Жолдың ұзындығы 1,5 шақырым болады. Қос ауыл тұрғындарының мәселесі де биыл оң шешімін табады. Өңір басшысы Айдарбек Сапаровтың жетекшілігімен облыс әкімдігінде құқық бұзушылықтың алдын алу және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысы өтті. Онда 2022 жылғы қылмыстың жай-күйін, полиция қызметінің моделін енгізу нәтижелерін, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жол және жолаушылар саласындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін талдау нәтижелері талқыланды. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Сергей Пиров облыстың сыбайлас жемқорлық тәуекелдер картасымен қамтылған мәселелерді қарау жөніндегі комиссия жұмысын күшейту қажеттілігін атап өтті. Сондай-ақ оның айтуынша, биыл мамандар кәсіпкерлікті дамытуға кедергі келтіретін тәуекелдерді жою жұмыстарына баса назар аударады. Осы орайда аймақ басшысы Айдарбек Сапаров жергілікті атқарушы органдар мен жұртшылықтың ресурстарын біріктіру маңызды екенін атап өтті. Биылғы жылы біз жақсы дайындалу керек. Жылдың басынан қазір МВК-ны уақытын өткізіп, квартал сайын бүкіл жаңағы жасаған анализдардың орнына бүкіл жұмыстарын келдірту керек. Үлкен жұмыс тұр. Сондықтан бүкіл әкімдерге осындай тапсырманы беремін. Кім қаржы қарастырылды, оны қазір 1-90-да өткізу керек. Сәтжан айтайыншы, осының бәрін контролға ұстаңыздар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы шараларының тиімділігін арттыру үшін барлық мемлекеттік органдар техникалық спецификацияны сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен келісу қажет деп атап өтті мамандар. Қытымыр қыстың жартысын еңсеріп, шуақты көктемге жақындап келеміз. Бұл жыл мезгілі жанға жылу сыйлағанымен өзіндік қаупі барын ұмытпауымыз қажет. Жауын шашын молынан түссе, қар күрт ерісе, жер беті дер кезінде жібімесе, тасқынмен күресуге тура келеді. Өзекті мәселе үкімет отырысында қаралды. Алқалы жиынға өңір басшысы Айдарбек Сапаров та қатысып, әзірлік барысын баян етті. Облыста су тасқыны қауіп жою жөніндегі 3 жылдық жол картасы іске асыруға жалғасуда. Қазіргі уақытта 9-3 шараның 4-ті орындалды, 5-еуі бойынша жұмыс жүріп жатыр. 5 жобаның бірі Есіл өзені арқылы өтетін апатты көпірді күрделі жөндеу. Тиісті жұмысты жүргізу үшін Қазавтожолдың облыстық филиалы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне бюджеттік өтінім жолдапты. Қаражат бөлінген жағдайда жобалау биыл басталмақ. Екінші шара Бескөлдің ықшамаудандарында нөсерлік ағынды сулар және арық жүйесін салуға қатысты. 2022 жылы Бескөлде жалпы ұзындығы 4,5 шақырым болатын нөсерлік ағынды сулар мен арық жүйесін салу жөніндегі жұмыстар жүргізілген. 27 су өткізгіш құбыр орнатылыпты. Осы жылы жұмыс жалғаспақ. Үшінші жоба Теплешне және Прибрежне ауылдарында қорғаныс бөгетін салу. Бұл бағытта жоба әзірленіпті. Ақпан айында сараптамаға жіберілмек.
Сонымен қатар өңірде екі жобаны іске асыру жалғасып жатыр. Алғашқысы облыс орталығының Уйшев көшесіндегі бөгетті жөндеу. Екіншісі республикалық маңызы бар автомобиль жолының Петропавлда айналып өтетін учаскесін реконструкциялау. Баяндамасында Айдарбек Сапаров ауылдарға қатысты ақпармен де бөлісті. Су тасқыны қауіпі бар 85 елді мекен бақылауға алынды. Оның ішінде 8 ауыл су басу мүмкін аймақтыққа орналасқан. Облыста 1 миллиард теңге облыстық резерв бекітілді. Елді мекендерді қар шығару жұмыстары жалғасуда, су тасқыны мәселесі тұрақты бақылауда. Жиында үкімет басшысы Әлихан Смайылов қорытындылап, министрлер мен облыс басшыларына су тасқынына дайындық бойынша тапсырма берді. Саха республикасының басшысы мен солтүстік Қазақстан облысының әкімі экономиканың түрлі салаларында ынтымақтасуға келісті. Айдарбек Сапаров елордада Айсен Николаевпен кездесу өткізді. Онда біздің өңірмен тиімді өзара іс-қимыл перспективалары талқыланды. Жалпы қос тарап арасындағы қарым-қатынас ертеден бері жалғасып келеді. Бұл туралы өңір жетекшісі Айдарбек Сапаров кезекті кездесуде атап өтті. Мы с глубоким уважением храним. Біз Якут халқының көрнекті ұлы, мемлекет қайраткері Максим Кирович Амосовты құрметпен есте сақтап келеміз. Ол 1930 жылы солтүстік Қазақстан облысы партиясы облыстық комитетінің бірінші хатшысы болып жұмыс істеді. Өнеркәсіп индустриясын құруға солтүстік Қазақстанда ауыл шаруашылығының дамуына елеулі үлес қосты. Менің ойымша бұл қазіргі ұрпаққа үлгі. 22 году, как вы сказали, у нас 2022 жылы республикамыз 100 жылдық мерейтойын атап өтті. Әрине осыдан кейін бірден Қазақстан республикасына келіп сіздермен кездесіп, достығымызды одан әрі нығайту өте маңызды оқиға. Оның үстіне өткен жылын 90 айында жерлесіміз Максим Кировичтің 125 жылдығы тойланды. Сіздің Айдарбек Сейпілұлы және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының жерлесіміз туралы жылы естеліктермен бөлісіп жатқаны біз үшін үлкен құрмет. Солтүстік Қазақстанның егістік алқабы 4,5 миллион гектарды құрайды. Соның 3 миллион дәнді 1 миллионна майлы дақылдар себілет. Әлеуетті толық көлемде іске асыру үшін өңірімізде дәнді дақылдарда терең өңдеу жөндегі еліміздегі бірден бір жалғыз биооперейшн зауыты өз жұмысын жандандырды. Онда глютен, крахмал, жоғары ақуызды жем және биоэтанол өндіріледі. Өнім Бельгия мен Ұлыбританияның зауыттарына, глютен Үндістан, ақш, Нидерланды, Түркия және Ресей елдеріне жеткізіледі. Также мы планируем. Сондай-ақ біз бидайды терең өңдейтін екі зауыт салуды жоспарлап отырмыз. Сіздің тарапыңыздан қызығушылық болып жатса, бұл жоспарды бірге жүзеге асырудың амалдарын қарастыруға дайынбыз. Ол үшін бізде барлық қажетті жағдайлар бар. Егер қатысуға ниет білдірген инвесторлар болса, өзара ынтымақтастыққа әзірміз. Облыс аумағында 47 ұн тарту кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Олардың жалпы қуаттылығы жылына 1 миллион тоннаны құрайды. Майлы дақылдарды өңдейтін 4 зауыт бар. Егін шаруашылығынан бөлек, өңір аграрийлері мал шаруашылығында қолға алып дамытуда. Солтүстік Қазақстан сүт өндіру және өңдеу бойынша бірінші орында. Соңғы жылдары 30 заманауи тауарлы сүт ферма салынды. Сондай-ақ инвесторлар ет комбинаттары мен бордақылау алаңдарын тұрғызып жатыр. Наша главная задача. Біздің басты міндетіміз агроөнеркәсіп кешен өнімдерінің экспортын ұлғайту. Сондықтан кәсіпорындардың өнімдерін тек жергілікті нарықта ғана сатылып қоймай, экспортқа да шығарылады. Бүгінгі таңда біздің облыстың ауыл шаруашылық кәсіпорындары астық және майлы дақылдар, ұн, азық-түлік, сүт және сүт өнімдері, крахмал, глютен, теңдестірілген жем-шөп қоспалары, құс еті, шошқа еті, шұжық өнімдері сияқты өнімдерді жеткізуді жолға қоюға дайын. Жиын барысында өнеркәсіп саласындағы ынтымақтастық мәселелерді талқыланды. Жергілікті өнімдер Радуга компаниясының халық тұтынатын тауарлары, SMB Group фирмасының сусымалы және сұйық заттарды тасымалдауға арналған өнеркәсіптік ыдыстары, Петропавл электротехникалық зауытының трансформаторлары, мұнай газ және энергетика салаларына арналған өнімдер электротехникалық жабдықтар таныстырылды. Екі өңірдің өзара іс-қимыл тәжірибесін және Саха республикасының табиғи климаттық жағдайларын ескере отырып, Айдарбек Сапаров өзара тиімді сауда үшін көліктік логистиканы жандандыруды ұсынды. Мұны арнайы экономика аймақ қамтамасыз ете алады. Сегодня вообще российский бизнес сильно заинтересован. Бүгінгі таңда ресейлік бизнес географиялық жақындықтың дамыған логистикалық инфрақұрылымның және арнайы экономикалық аймағының тиімді преференцияларының салық және кедендік баждардан босатудың инфрақұрылымды жүргізудің арқасында аймаққа инвестиция салуға қатты мүдделі. Инвесторлар үшін барлық жағдай жасаймыз.
Презентация очень интересная. Айдарбек Сейполулы, сіз ұсынған презентация өте қызықты. Мен өзім үшін ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп пен энергетикаға қатысты көптеген тармақтарды түртіп алдым. Кездесуде даму корпорациясының өкілі де бар. Жақын уақытта өз ұсыныстарымызды жасаймыз деген ойдамын. Біз үшін Қазақстанның солтүстік өңірі ретінде қандай да бір саланың, қандай да бір жабдықтың өте төмен температура жағдайында қалай жұмыс істеуі керектігін жақсы түсінетініңіз өте маңызды. Бүгінгі кездесу үшін тағы да алғыс білдіргім келеді. Кездесу соңында солтүстік Қазақстан облысы мен Саха Республикасы арасында сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және әлеуметтік-гуманитарлық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Айта кетейік, Асен Николаев солтүстік Қазақстан облысының әкіміне жұмыс сапарымен өз еліне келуді ұсынды. Алыстан көрінер шетелдік мұна көліктер осыдан тура бір апта бұрын жолға шықты. Олардың тізгіндегі жандардың мақсаты Аққайын ауданындағы Власовка ауылына жету. Әрі темір тұлпарға ондаған бас қашар тиеліпті. Малы сонау Австриядан әкелініп жатыр. Міне, мыңдаған шақырым артта қалды. Араға бірнеше минут салып темір тұлпарлар діттеген жерге жетті. Енді төрт аяқтылар гер шаруа қожалығында бағылатын болады. Көліктің тарс-тұрс етіп түсіріліп жатқан зенгі баба төлінің бәрі боаз. Олар алдағы 3-4 айда бұзауламақ. Айта кету қажет, өлкемізге ірі қара өңірді дамытудың кешенді жоспары мен облыс әкімінің тікелей тапсырмасы аясында жеткізіліп отыр. Асыл тұқымдық симментал құнажындар келіп отыр. 192 бас. Бүгінгі тапсырма асыл тұқым мал әкелу ауданымызға 600 бас. Соны міне бүгін 192 басы келіп жатыр. Осы жұмыстар қартай жалғастырамыз. Герт шаруа қожалығының басшысы Владимир Герт Австрияға ветеринар дәрігермен арнайы барып қашарларды таңдап алған екен. Симментал тұқымды мал шетелде бір ай карантинде тұрыпты. Ілкімдіс солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қолдауымен жүзеге асып отыр. Аталған ұйым кәсіпкерге төмендетілген пайызбен 230 миллион теңге несие берген. По 4%, 2 года каникул только процент. Несие 4% берілді. 2 жылға жеңілдік кезеңі бар. Яғни мен қарызды бірден емес, 2 жылдан соң қайтара бастаймын. Берешек 10 жылдың ішінде өтелуі тиіс. Біз үшін өте тиімді жоба. Мұндай бастамаларды әрбір кәсіпкер қолдануы тиіс. Симментал тұқымды қашарлар бекерден бекер таңдалған жоқ. Тәжірибе көрсеткендей малдың бұл түрі жаңа ортаға тез үйренеді. Әрі сүтті мол береді. Міне, үшінші көліктегі төрт аяқтыларды түсіру жұмысы басталып кетті. Мұнда 30-дан астам мал бар. Өзіміз көргенде зенгуа төлдері солтүстік Қазақстан жеріне келіп сәл таңырқап, үркіп тұрғандай. Алдағы уақытта бұл жерде күтім жасалады, барлығы үйреніп кетері айдан анық. Түсіріліп жатқан малды ветеринар маман қарап тұр. Алдағы уақытта бұл жандар түрлі ауруларға тексеріс жүргізбек. Зерттеп қарап шықтық, жағдайлары малдың жақсы, ауру малдар арасында көрінген жоқ. Карантин 21 күн өткізіледі, жоспар бойынша, жоспар құрылған, сол жоспар бойынша карантин өткізіліп, аяқталғасын қолдарына сараптама беріледі. Шаруа қожалығының басшысы Владимир Герт биыл тағы солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына жүгініп, шетелден 200-ге тарта симментал тұқымды мал әкелуді мақсат етіп отыр. Ірі қара жақын күндері ашылатын заманауи тауарлы сүт фермасында бағылатын болады. 2022-нің бірінші қыркүйегінде мемлекет басшысы біраз тапсырма жүктеді. Саяси маңызды құжатта президент жастарға баса назар аударды. Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпкер ұл-қыздарға қолдау көрсетіп, оларға жеңілдетілген несие беру қажет деді. Мемлекет басшысының бұл тапсырмасы іске асырылып жатыр. Жастар кәсіпкерлігін қолдау бойынша несиелендірудің жаңа түрі пайда болды. Алдағы уақытта қыз-жігіттер 2,5% үстемақымен кредит алатын болады. Бағдарлама басымдылығымен жас кәсіпкер Әкежан Жұрымбай жақында толық танысып шығыпты. Азамат бұл мемлекет тарапынан жастарға беріліп жатқан тамаша мүмкіндік дейді. Осы жылдан бастап қолға алынып жатыр. Қазіргі таңда осы жастарға арналған 2,5% несиені алып, көптеген жас кәсіпкерлер шығаруға болады. Қаншама жастарымыз бар, біздің осы Қазақстан Республикасында қаншама жастарымыз бар, идеялары көп, олардың бастарында бірақ жасайын десе, қолда қаражат жоқ. Осы мүмкіндікті негізі пайдалану керек деп ойлаймын. Мен өзім барып осы жеңілдетілген несиені алуға ниет бар.
Жеке кәсібін ашу барысында Әкежан Жұрымбай да мемлекеттік қолдауға жүгініпті. Ол бастау бизнес арқылы қайтарымсыз грант алып, өзін ашқан екен. Жалпы 2,5%-ға жеңілдетілген несие алған жан, оны 1,5 жылдан кейін төлей бастайды. Кәсіпке ақшаны салады, салған екен ол кәсіп сразу саған пайда келмейді ғой. Ол жаймен-жаймен болатын нәрсе. Сол себепті 1,5 жыл деген бұл жақсы деп ойлаймын. 1,5 жыл оны төлемей, 1,5 жылдан кейін барып төлей бастау, ол деген мемлекет тарапынан көмек деп ойлаймын. Бір жастарға керемет мүмкіндік деп ойлаймын енді. Енді несиеге үмітті жастар нені және қандай талаптарды ескерулері керек? Негізгі шарттары ол 5 жылға дейін ауыл шаруашылығы саласында жобалар үшін 7 жылға дейін болады. Шағын несие максималды сомасы 5 миллион теңгеге дейін. Және де кепілзаттық болуын талап етіледі. Шағын несие алу үшін сенім білдірілген өкілге жүгінген кезде Қазақстан Республикасы салық заңнамасына сәйкес салық органдарында жеке кәсіпкер ретінде кемінде 5 жылдық тіркелуде болу тиіс. Жалпы шағын несие алуға үмітті жастар аграрлық несие корпорациясына жүгіне алады. Онда оларға тиісті құжаттар тізбесі ұсынылады және бизнес жобалары бағаланады. Жалпы биылғы жылы бұл жоба бойынша өңір жастарына жалпы сомасы 650 миллион болатын 130 жеңілдетілген кредит берілмек. Айта кетейік, бағдарлама аясында қолдауға 21 мен 35 жас аралығындағы азаматтар ие бола алады. Биыл салық кодексі жаңа тараумен толығып, бірыңғай төлем енгізілді. Бұл дегеніміз барлық салық түрлері бойынша бір төлемдегі ақшаны аудару. Оған жеке табыс салығы, міндетті зейнетақы жарналары, жұмыс берушілердің міндетті зейнетақы жарналары, әлеуметтік аударымдар және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналары кіреді. Бірыңғай төлемді дара кәсіпкерлер мен арнаулы салық режимдері бойынша жұмыс істейтін микро және шағын кәсіпкерлік субъектері болып табылатын заңды тұлғалар пайдалана алады. Бірыңғай төлемді аудару мерзімі есепті айдыңдан кейінгі келесі айдың 25-іне дейін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының шотына бір төлеммен аударылады. 2023 жылы бірыңғай төлем мөлшерлемесі еңбекақы қорынан 20% құрайды. Дегенмен бұл тұрақты сан емес. Мөлшерлеме кезең-кезеңімен ұлғайып отырады. 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап 21,5%, 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап 23,8%, 2026 жылғы 1 қаңтардан бастап 24,8%, 2027 жылғы 1 қаңтардан бастап 25,8%, 2028 жылғы 1 қаңтардан бастап 26,3%. Бастапқы немесе кезекті декларацияда төлем көзінен салық салуға жататын қызметкерлердің табыстарын салудың таңдалған тәртібі салық кезеңі ішінде өзгертілмейді. Жалпы бірыңғай төлемді енгізу салық міндеттемелерін орындауды жеңілдетеді және салық жүктемесін азайтады. Жергілікті кәсіпкерлер палатасында өткен жылдың наурыз айында әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы ашылған болатын. Шамалы уақыттың ішінде орталық мамандар айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізген. Атап айтқанда 9 айдың ішінде 400-ге жоға әйелге 700-ден астам қызмет көрсетіліпті. Бұл кеңес беру, оқыту, тәлімгерлік қолдау, әйелдер бизнесінің қазіргі жағдайын бағалау. 20-дан астам әйел кондитерлік, тігін өндірісі және сұлулық қызметі сияқты бағыттар бойынша бейіндік оқытудан өтті. Сондай-ақ нәзік жандылар әлеуметтік кәсіпкерлік, салық және бухгалтерлік есеп, бизнесті жүргізудің құқықтық аспектілері секілді кәсіби өсу тренингтері мен шеберлік сабақтарына да қатысты. Орталық мамандары британдық бизнес мектебімен бірлесе бизнестегі желі бағыты бойынша онлайн оқыту ұйымдастырған. Курстарға 10 солтүстік қазақстандық іскер нәзік жанды қатысты. Оқыту барысында кәсіпкер әйелдер өнімдері мен қызметтерін ілгерілетуді, клиенттік базаны кеңейтуді және серіктестік байланыс орнатуды үйренді. Ал бүгін жергілікті кәсіпкерлер палатасында бұл нәзік жандыларға курстарды сәтті аяқтаған үшін Лондондағы халықаралық бизнес мектебінің алғыс хаттар табысталды. Марапатталғандардың арасында Зарина Мавлени де бар. Нәзік жанды қазақ үлгідегі киім тігумен айналысады. Қазіргі күні іскер жанның жеке тігін цехі мен сән үйі бар. Я занимаюсь уже более
8 лет в швейном производстве. Тігіншілік кәсіппен 8 жыл айналсам. 4 жыл бұрын ұлттық киім тігу бағытында сән үйін аштым. Бұнымен тоқтап қалмай, ісімді одан әрі өрге домалатқым келеді. Өткен жылы әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығында британдық бизнес мектебімен бірлесе курстар өтетінін білдім. Бірден қатысуды жөн көрдім. Жаңа білімнің нәтижесінде өз бизнесіме сырттан қарап, оны кеңейтуді шештім. Нәтиже жаман емес. Жуырда Мир атты фабрикамды аштым. Алтайыншалық Зәуре Тұрлыбаева 2019 жылы мемлекет қолдауымен азық түлік дүкенін ашқан болатын. Олда кәсібін кеңейту үшін бизнестегі желі бағыты бойынша онлайн оқыту курсына қатысқан. Қазіргі таңда курстардан алған білімі оң нәтиже беруде. Мы запустили линейку своих собственных полуфабрикатов. Жуырда біз жартылай фабрикаттар өндіретін цехті іске қостық. Сондай-ақ дүкенің жанынан шағын дәмхана аштым. Келушілер көп. Осы курстардың нәтижесінде кәсібі мүрге домалауда. Бір түсінгенім, жаңа іс бастағыңыз келсе, оны кейінге қалдырмау қажет. Айта кетейік, бизнестегі желі бағыты бойынша онлайн оқыту өткен жылдың сәуірі мен желтоқсан айы аралығында өткен. Әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы осындай курстарды биыл да ұйымдастырмақ.